Assalomu alaykum hurmatli ko'rarmendir. Kechga tag'i kirib jatirmizmi? Kepkilerim kesek-kesek ketdi, mashina ostida qolib ketdi. Nega? Turkiston qalasida yurmiz. Kichkina azamatlik baqlov, qadaqlov, tekseris kim qalay tushunib. Mana hokimchilikning mashinasi turgan. Hokimchilikning ko'ligi. Mana o'znak qiyilsta qo'yiladi. 3 şaqtı qiyisuvdi qospaganda 30 metr jerge qoyuğa tiyim saladı. Qazaqstan Respublikasının Türkistan qalasının hakimşiliklerinin içindegi qizmetkerleri özleri osınday zan buzatın bolsa jay qarapayım xalqtan aldımen talap etpey osıların özlerinden talap eti kerek ta zaŋdı. Mau ne dep? Mana jer qaz art jağını. Buna turgan köylük kuralı men bunanın arası 5 metr çıkar. 10 metr. Ağzını toltırıp aytayınş. 10 metr dep. Bırak zansızdır. Bärimiz moyındayız. Mana kamerasını sürtüp jibereyinş qaz art jağını. Türkistan'da borttuk nömeri 280 qoy deyim. Borttuk nömeri 280 degen polisiyaga barıp biraz suraqtarım bolgandygyn. Sol suraqtarımdı koyu maksatında. Ekinşi bölüm üçünşi tarmağın talaptarını ayıp berinşi jol jürüs qağidası boyunca. Siz endi jürgüş kuvalit satıp almagan şıgarız. Kündegi osı mamandıkta jürsiz qoy. Sizdin kizmetiniz qoy bolsa desem. Jok. Aşıp anau kadimdi. Baska nerselerde ayıp kuk kettin o. Süytip artınan ya Nureke kayda baratsız, Nureke kayda baratsız dep. Dep atsam kolumdı kısıp kalıp. Esikke kadimdi kolumdı kısıp. Şırpırım şıkıp kaldı ana jerde. Tentek eken ana. Türkistan polisiyeler. Jolgatın bolduk. Jaksılap tur. Kazır na jerge evakuator şakırdık na kölükke. Jañağı 050 medi. Ya. Aparat Akima 109 IQ'dun nesi deydi? Ай көмектің бастығымын деді, иә? Ақ ниет деген біреу бар екен. А, ақ ниет аты. Бастық екен 109, 109 какой-то. Сонымен бағана полицияға сұрақ қойып отсам, мен сен жол жүрісі қағидасын білесің ғой, бізге қарағанда жақсырақ білесің ғой. Жүргіш куәлікті сатып алмаған шығарсың, бір тексеріп көрейік. Типа бағалап көрейік. Бағасын бере отырармыз деп. Сұрақ қойып, өзім білмеген сұрақтарымды біліп алайын деп сұрақ қойсам, қаша жөнелді ана. Ертең күтесіздер иншалла YouTube-тан шығады, YouTube-тан да Instagram-нан да шығатын болады. Ары қарай. Мына жерде правонарушениенің барлығы әкімшіліктердің қызметкерлері, яғни жүргізушілер ме әлде өздері ме біз білмейміз. Жалпы бұзып тұрғандар көп екен. Сіздер өздеріңізге қалаған жақсылықты басқаларға да қалаңыздар. Басқаларды кіргізіңіздер, каналды таратыңыздар, дамытыңыздар. Басқаларда көрсе екен деймін. Иә. Әшейін басқа блогерлер сияқты әшейін жай арзан күлкі емес. Тұрысымен білім айтамыз, заң айтамыз. Әйтеуір қолдан келгенше көп нәрсені үйретіп жатамыз. Қолыпта. Ол іштен шықты ғой. Мареке. Ну, белдіксіз кетіп бара тұр, қарап. Артында бастық отыр. 05. Мына іштен шығып жатыр ғой. Алдында тұрақ та. Әкімшіліктің ішінен шығып жатыр. Крутой машиналар. 010, по-моему, әкімнің машинасы деймін. Байқаған. Водителі без ремень кетіп бара тұр ғой, водитель. Без ремень жүреді екен бұл жақ водительдер. Байқаған. Ортадағы тұтас таңбала сызықпен. Уалейкум салам. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Так. Айна Беков Қанат Мырза. Бол, әдем. Қанат. Әшейін ал емес, бұған негізі білесіз ғой, тиісті хаттамасын толтыру керек. Орта 3 метр шықпайды. Тоқтаңыз. Бір минут. Сіз шақырған себебіміз әкімшіліктің өзінің машинасы қандай нарушениемен тұр? Бұл қиылыста тұр. Қиылыстан 30 метр шықпайды.
Hazır sizge tağı bir video rolik kaldıram. İli erten YouTube'a salatın bolam. YouTube'a salatın bolam. 050 деген пенсиятқа тұрған ақ. Ол да бір деңгенің директорымын деді, как айтады. 050. 050. Я, мына видеода бар бәрі. Соған тиісті хаттамаларын толтырсаңыз. Таймаханов Жандос Таймаханович. О, атыңыз, фамилияңыз, әкеңіз, я, машалла. Алла разы болсын. Ана, 30-када заңбыз тұр, я. 30-кілер. Негізі бұл жай қарапайым адамдар бұзбай. Мынаны не қылу керек еді? Мына кетті ғой. Тиісті хаттама жазылды сізге. Иә, номері қараңыз. Номерін зафиксировать етіп алыңыз. Мына қара BMW-ның. Ол да бір әкімді күтіп отыр ғой енді. Просто осындайлар, осындайлар бұзады да заңды. Тоқтатшы, шетке тоқтат. Осындайлар заң бұзады да. Алдымен осылар бізге үлгі болу керек қой. Қанат, иә? Алдымен қате ма? Шатырақ. Что, бұны эвакуаторға тарту керек қой? Біз уже мына жерде бір 40 минут ашейін тұрдық. Фиксациямыз бар, я, 40 минуттан бері жүрген. Бүкіл паром уже бағанағына 0 үй қашып құтылды, бірақ ертең YouTube-қа салатын боламыз. Кейін 30 метр тұру керек бұл автокөлікке. Мхм. Мына кештер хаттама жазылады. Кімге хаттама? Мына жерге тастап кетуге тұруға болмайды ғой, білесің ғой, автокөлікке. Енді азаннан бері тұр, қой осы жерде, азаннан бері тұр. Енді бос емес қой, мен де адам күтіп отырмын ғой. Қанат деді атыңыз? Қанат мырза, бір минут. Сіз жеке тұлғасыз ба? Бұл жерде жұмыс істейміз, иә? Қай жерде жұмыс істейсіз? Иә, әкімшілікте жұмыс істеймін. Бір күтіп отырсыз ба? Иә, күтіп отырмын бастығымды. Жоқ, кішкене андай попроще сөйлесеңізші, андай ашуланып тұрсыз. Жоқ, мен ашуланып тұрған жоқпын, мен нормально сөйлеп отырмын. Өзіңіздің сөйлеуіңіз сондай ма? Мен сізге жақсылық қалап отырмын. Дұрыс қой, енді жақсылық қалып, қазақ бір-бірін көтін сіге берсе не болды? Е, боқтана бермесе, ей, деп қатынын айтасың, ұқтың ба? Нарушитель. Не? Не кісі болып тұрсың? Осындай ішіп алған әкесінің бастығының балдары бар ма? Ішіктер. Ол мен ана форум кету керек. Оған бір мен шығатын бір жолын айтайын деп жатырмын да. Мына жерде тұтастың бала сызық емес қой, ортада тұрмын, кешіресіңдер деп кет десем, кет деп айтайын десем, кәдімгідей кісі ғой анау. Аспан тіреп тұр ғой деймін ше, машалла. Жоқ, анандай әдемі түсіндіріп берейін деп жатырмын, әдемі қылып ше. Алдыңызда міне безіремен. Безіремен кетіп бара жатыр. Қарасаңшы. Сіз деген вообще нарушениеге реагировать етпейді екен. Безіремен өтіп бара жатыр алдымен. Прям полицияның алдымен. Үйреніп қалған ғой, кәдімгі әкімшіліктен шығады, безіремен жүріп бара жатыр. А полиция да қарамайды да оны. Қашыңыз, әреке. Фарыңыз жағып алыңыз, фарыңыз. Машалла. Сау болыңыз. Не, рахмет айтып бара жатыр. Фарыңыз жақ десек, рахмет айтып жатыр. Бізді боқтап жатқан жоқ. Сылай адамға жек көрінішті боламыз әйтеуір. Ана беспредел айдады ғой, ана BMW ше, тағы. Ё-моё, қара қандай жерлерді кері айналып. Барда жақпайды, белдік те тақпайды екен. Әлі жүр ғой ашуланып. Мен Қанатпен сөйлесейін. Жандос, не болды байым ба? Ашуланып тамасын деп. Белдіксіз өтті тағы. Қауіпсіздік белдігіңіз тағы өтті. Сіздер анда реагировать етпей қала береді екенсіздер да? Біздер бүкіл нарушениені қарап тұрамыз ғой. Мына не? Полиция, участка? Я, сіздерге келді ме? Жоқ, бізге келді. Қатты шоқ па? Артқайдағанда аварияға жақ барды қазір BMW да. Өзіңмен көріп тұрсың. Бірақ қайта-қайта оның хаттама толтыра берудің қажеті жоқ та, енді қасақана ше. Бірақ айтып түсіндіру керек та, сәл жол қағидасын сақта. Өйтіп қашан біз дамыған мемлекеттің қатарына қосамыз, кісі бола берсең деп та. Дұрыс қой, бәріміз қазақпыз. Қазақты көрмейтін болсақ, онда Африкаға барып тұрайық. Африкада барып форум тетіп жүрейік, Африкаға барып. Қазақ жоқ. Дұрыс па, Жандос? Жандос, сізге тікелей эфирге қарап тұрып сұрақ қойсам бола ма? Неге? Әшейін жол жүріс қағидасынан. Енді жүргізуші куәлік сатып алмаған шығарсыз? Жоқ, сатып алмаған. Өтіп алдың ғой, иә? Өтіп алдым.
Onda da iyi oy sırak kayıp. Niye? Ha? Dağısını şirttireyim mi? Оп оңай сұрақ қойам. Сіздің күнделікті қызмет атқарып жатырған компетенцияңызға қатысты. Яғни жол жүрісі қағидасының маманысыз. Иә. Жол жүрісі қағидаларын сақтайсыз, қорғайсыз. Тура сол сияқты ашын бір. Экзаменде де қойылатын сұрақтар емес, оңай сұрақ. А? Машалла. Неге? Неге өсті де полициялар машалла? Біздің Шымкенттің полициялары маған қойшы, маған қойшы асеке деп шығады. Қазір мен қашып жүрем полициялардан. Сұрақтар тосылмайды. Ya, bärimiz egzaminge kirdik, jürgüzüş kuvaligin ärine satıp almadık, bul polisiya kizmetkerleri de satıp almadı, bırak kazara şarşangı küyde cevap bere almay turganı mümkün. Akimnin kizmetkeri mi, ayeli mi, bezremen beken? Ya, bezremen test kattama aşalı. Ya, ya, solar nege reaverit çelip durmaysızlar? Tarap, çık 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 çık, na kaz karanız, artka ayda atmine, karanız. Bundan narushenie bar. Toktatınız, akim. Ya. Право нарушение бар. Белдік жоқ. Белдік жоқ, қара. Белдік жоқ, прямой эфирде тұр. Бұл әкім ғой. 540-ты. А, тоқтамай баратыр. Тоқтамай баратыр. Білмей, тоқтай ма, тоқтамай ма. Тоже әкімнің қызметкерлері. Короче, білмеймін, бардақ қой. Тест хаттамаларын толтырсын. Белдіксіз Яваренко 2 хаттама. 2 хаттамасын толтырады қаз өздеріне тиісті. Эх, Түркістан. Түркістан туристический город болып жатыр. Алдымен өзіміз жөнделмесек, әкім мырзалар. Бізге ешкім келмейді. Біздің қазынамызға ақша салмайды шетелдіктер келіп. Өздеріміз алдымен заңды жетке орындап жүретін болса, тамаша болады. Заң ортақ бәрімізге, я. Түркістан бардак дейді жоқ, бардак емес, нормаль. Дальновой кезет. Әкім болса, өзіне әкім. Дұрыс, әкімшіліктен шыққандардың барлығы айтуы, нарушениемен жүр ғой. Тата, Мареке, не дейді? Не дейді? Сауап, 8 мың қойды ғой, қайда кетіп баратсыз дейді, қай шаруа алып дейді. А, қызметкер ме екен, әкімшілікте? Иә. Кім болып жұмыс істейді екен? Айтпайды ондай ғой, да? Әдің үйреніп алғанды, дұрыс уақыт өткен, бәрі жеке меншік машина сияқты айдай береді. Қойға барасыз. Қалай? Тойға барасыз дейді? Қоюға, қоюға. А, қоюға ма? 6-да босамайсыз ба жұмыстан 18:00-ден? Сіздікі сіздерде. А? 7-ге дейін ба сіздерде 19:00-ге дейін, а? А, қазір сағат 20-дан 15 минут өтті. Бар ма? Белдікте ма? Ана? Бағана біреу шықты, белдіксіз. Қай отырады? Қай управлен, или аппарат па? Дүйік ма? Е? Транспорт не ма? Ағасы, білдіңіз ғой, екі нарушениеңіз бар екен, е? Біліп тұрсыз, е? Бұл? Басқарған кезде бірінші, оталдамай жат, қалтықты жер, қағасы бірінші. Аварийіңізді жағып, кейін, болмаса, артқа кеватқан машина. Е, артқа, басқару барысында. Басқару барысында. Бұны уже эвакуатор, уже арту керек эвакуатор. Жоқ, 488. Звандадыңыз ғой сіз біреуге шықпады. Саген, ну, артқа жүріп, жаңа, яғни, артқа жүріп, аварийсіз. Қанат мырза, бізге бір сұрақ қойып берсеңіз да, бұлардың гараждары қайда, әкімшіліктің? Көліктерінің? Гараждары. А? Қазір қайда аппаратырына тұрмайды? Сұрасаңыз? Акиматтың артында ғой. А, акиматтың артында, я? Осы акиматтың артында. Е, осы, мына жерде. Бол, бол. Мен ана жандосқа сұрақ қойғым келген еді. Сіздің біліміңіз мошин сияқты жандосқа қарағанда. Е, портал шақырыңызда артыңыз ғой. Мына 006 кім тасы? Ана аварийке жақпады тағы.
O kadın adam ne kişi? Bütge, al bütge gel. Neyle ayıl kısı gebere, eskerti, jazası diye. Ama bloggerler jür de vatka çıkar. Evakuatorın kütüp jatır mısız? Evakuator kaşan geledikin? Sonu kütüp jatır mısız? Ağır hazayın şıkpadı. Vadetilme hazayın ba şıkpadı. Bizirmen. Ekev. Nalar, ne körmeyim mi bizirmen? Körmeyim mi? Körmeyim mi? E, kanat? Körmeyim mi? No, 101 maşına bizirmen getip baratı. PXA degen. O ne tağı? No, mine, kanat! Kanat! Kayda atırğa stop parlar jambaydı. Atırau, atırau aşan atırau. Atırauğa bilet bilet alsak bol para beremiz go. Keldi mi? Bu keldi kelüwim, biraq aydaq qaşıp keteyin dep turğa. Aydaq qaşıp keteyin. Bizde iştime joq qa sike. Biz prastoymız go. Sırttay qarap otura berin men jalap tığılıp. Ha? Tığılıp қарап отыра берейін. А, екі көлігі бар ма екен? Жоқ, бұл бағана қойындағы емес, е. Қысайды екен бірақ. Жүзі қойды. Я, сіздермен келіп амандасып тұрды да, қатты. Вас машина какой службы? Управление всё. Управление транспорта. Жол және коммуникация ғой, я, короче, я. Е, автомобиль жолдары, я. Бірақ білесің ғой, жол жүріс қағидасы бойынша заң бұзып тұрғаныңыз, я. Жоқ, ол жинаус асып болсын, асып болсын, бірақ ана жаққа қойсаң ше, я? Журналымын хаттама болды. Атыңыз кім? Атыңыз кім? Смадияр болды. Смадияр мырза, қараңыз. Ана жерге қойсаң 20 метр жүгіріп келген ештеңе болмайды негізі ше. Журналымын хаттама болды. Жоқ, ана алдындағы да сол кісі келді бағанағы, сіздердің қызметкеріңіз. Бір салада. Ә, аваринке. Енді айтайын деп тұрмын, Смадияр. Қанияттың бар жігіт екенсің. Енді айтайын деп тұрмын енді. Полициялар әрі беріп өтіп жүр айтпа. Кеттік, кеттік. Областнайдан барады. Областной. Кеттік. Қанатжан, тап-таза болды ана машина, а, бар екен ғой егесі. Болды, рахмет, Алла разы болсын сіздерге. Жақсы, сау болыңыздар. Осылай, осылай қызмет. Міне, қауіпсіздік белдігін сізге кетіп баратыр. Міне, міне. Тоқташ, тоқташ. Тоқташ. Тоқташ, 215. Ол, мынау тентек қой мына кәдімгідей. Капитан еще. Біздің прямой эфирге түсіп қалды ғой, мен қызығы. Дене ақ тоқтатпаңыз, ышқырып. Сықыр жоқ қой. Деп, сіздерге беріп қойды да мемлекет. Әлде оған ақша бөлінбей жатыр ма, Қанатжан? Мен алып беріп кетейінші, неше қызметкер бар өзі? Түркістанда. Бір полиция өтіп барады, Безіремен, Нексиямен. Ассалаумалейкум. Қалайсыздар? Капитан екен кәдімгідей танып қойдым. Қайнан қаржан. 350 ақ адам ба? Сіздердікінде енді 4-5 мың емес. Инспектор, қауіпсіздік белдігін сіз жүріп келгеніңіз білесіз ғой, иә? Проверьте сзади, имеется ремень безопасности? Мына көлік құралының артында қауіпсіздік белдігі бар ма, жоқ па, соны көру керек. Егер қазір чехолдардың астында тұрған болатын болса, бізде жол жүріс қағидасында бар ғой, жолаушылар тасымалдау тәртібін түсіндіру керек жолаушыларға. Қауіпсіздік белдігін тағып алыңдар деп. Егер тақпайтын болса, оған міндетті түрде, уалейкум салам, оған міндетті түрде жолаушыға емес, жүргізушіге толтырылады. Екі хаттама толтырды. Сіз оны бір анықтамай тұрып, бір жалғыз өзің не қылатсыз ғой, артын бір көріңіз. Қауіпсіздік белдігі бар ма, жоқ па? Қанат мырза. Ашып көрсетсін өзі. Сіз қол қойдыңыз ба? Бар ма? Анда чехолдың астында қалып кеткен прикол болып тұрған жоқ па? Ана ортадағы қараңыз, тағылмаған ғой, көрсеңізші. Көрдіңіз ба? Ортадағы язычок жоқ, тағылмаған, демек артындағылар да тағылмай келді. Оны кімге толтырамыз, Қанатжан? Қанатжан, жол жүріс қағидасы бойынша кім айту керек оны? Жүргізуші айту керек, жолаушылар тасымалдау тәртібін түсіндіру керек. Иә, иә. Бұл кісі не? Жолаушылар тасымалдау тәртібін түсіндіру керек, иә?
Егер қауіпсіздік белдігін тақпаса, тасымалдамауға тыйым салынады, дұрыс па? Тасымалдауға. Демек, жолаушыларды, жолаушылар қауіпсіздік белдігін тақпаған үшін өзіне бір, бірінші жас, аналарға екінші жас, иә? 600-ші еді, 601. А? Иә. Бұл. Сон екеуіне де хаттамасын қолына кигіз жіберсеңіз, бұлар өзімізден басталу керек тәртіп негізі. Тәртіп осы полициялар тәртіппен жүретін болса, бәріміз де тәртіппен жүреміз. Кемі мен сияқты. Не болды ар жақта? Біз хаттамасын жазбыз, ол қамыр керек. Ол да әкімшіліктен бе? Жоқ, әкімшіліктен емес. Бірақ есептедіңіз ғой, 30 метр келістен шықпай ма? Есептедіңіз. Рулеттіңіз бар ма еді? Рулеттіңіз бар ма? Ха, көрініп тұр ма? Бұлар көзбен есептеп ұра береді екен ғой жандастар. Жоқ, түсіріп отырмыз ғой қайта қайта. Уже қанша әкімшіліктің қызметкерлеріне барған. Келсем дей ме? Білмеймін ғой, үндемей тұрамын. 744 түсіндірдіңіз ба? Или түсіндірдіңіз ба? Өз білетін шығар, екі сотрудник бір-бір білетін шығар. Білетін шығарсыз? А? Иә, сотрудниктер білетін шығар. Бірақ бәрібір сіз ол сізге қазір жүргізуші, жолаушы болып тұр ғой, түсіндіргім деп сіз. Аварин жақпат. Жақсы жібер. Міне, халық сұрап жатыр да, толтырылды ма дейді да, тиісті хаттамасы. Бір емес, екі хаттама толтырылып жатыр. Заң бәрімізге бірдей деп жатыр. Машалла. Алла разы болсын. Білмеймін айтып полициялар хаттама толтыруға таппай жатырмыз нарушение деп жүреді ғой. Қазір келіп неше хаттама толтырып тұрсаңыз? Какой то бір жарты сағаттың ішінде бес машинеге екі екеуден толтырып жатыр ғой. Он права нарушение. Белдік тағып аламыз брат. Қанат, че там, бізге рұқсат па? Бізге рұқсат па? Тағы бір жерге шақырсақ қалай болады екен? Шаршап қалмадыңдар ма? Хаттамамен? Давай, жақсы. Неше әшейін бір жарты сағаттың ішінде 10-15 хаттама алып кеттім ба? Міне, жұмысты осылай істеу керек. Тәртіпті алдымен өздерінен бастау керек қызметкерлер. Жай қарапайым халықтан емес. Иә, жай қарапайым халықтың да ішінде нарушителер көп. Бірақ оларға түсіндірме жұмыстарын жүргізсе жақсы, потому что біледі да. Жандос, бізге рұқсат? Жақсы. Бәрі шейілдік мінезімен танытып шығарып салып жатыр. Біз өз көлігімізге кеттік. Мына бағана 488 осылай қойса болады ма еді көлігін? Мына жерге жоқ қойған. Жоқ қой дәлелді иә. Біз жайлап басқа жаққа қарай алып дейміз. Ал Түркістанның нарушителдерін айта беріңіздер. Қай жерде тұрады полициялар, пост жасап алған, заңсыз полициялар. Ақыр келдік қой, келе алмай жүр, келе алмай жүр. Рахмет, Алла разы болсын. Кеше оттан өтуге қорқып қалдық қой кәдімгі. Маргат етіп жатыр. Маргат етіп жатыр, тез тез өттіп. Мына жерде былай қарай отыр. Так, не ғой? Қай жерде тұрады полицейлер? Пост жасап алған, заңсыз полицейлер. Иә, парковка мына жер. Енді бүгін күндіз тола болған шығар. Е, мынау не, мынау не екен? 30 метр шыға ма? Аннан та бір хаттамасын білдірейік. 30 метр шықпайды. Шақырып алар. Акматский. Тиісті хаттамасын толтырсын. Баған айтып едім ғой, гранта деп. Баған толтырмады ма? Мына жақта 30 тұрды. Крутой номер, короче. И гранта тұрды. Ой, 100% шықпайды, бәреке. 20 шықса қуаныш. 20 шықса қуан, шапкин аспанға лақты. Ана знаққа дейін. 30 метр шықпайды. Айттық айтыр. Айқалап тұр. Келеді қазір. Зыбы деген шығар. Қазақшалап. Примерно өлшедің да? Жоқ, рулетка келсең болады. Рулетка келсең болады. Пунктуальность бойынша. Біздердің көз үйреніп қалған өш. Иә, шықпайды иә, міне біліп тұрған екен жандосың да өзі. Бірақ біліп тұрды, айтпасаң істемейтін біртүрлі екен осы Түркістан полициялары. Жандос, айтпасаң істемейді екенсің. Бағана келіп кеттіңдер ғой мына жерге. Мынаны олар ма? Че олар енді без нарушение тұр, наверное. Че вообще деймін да.
Олар 8-ден кейін уже гаражға қою керек. А, иә, иә. Бірақ бастықтарын күтіп отыр ғой. Мә, бүгін бастықтардың бәрі жаяу қайтатын болды ғой, жаяу таксимен ба. Таксистер келсеңіздер болады мына жерге қазір. Қырғын жұмыс болады қазір, әкімдер шығады. Сәке бәкелер шығады. Потому что водительдердің бәрі кетіп қалды. Нәрсетілдер. Әкімдер пешком қайтатын болды бүгін. Масқара. Жүрт көрсін е пешком оларда е. Түркістан қаласында алып жүрмін ба, сәке. Келіңіз ал десеңіз мынау. Әкімшіліктің қасына келіңіз, ханака деген жерге. 20 АА 13. 203 дейді. Ана машинаның дымы қалмаған ғой е. Әкімшілікте ондай қағазды арман апарып кел, алып кел дегендер жүреді ау деймін бұда иә. Қареке. Баллондарының нелері түзу ме екен? Болттары. Арғы бетін екеуін көре салшы. Мынанікі ободогы бар екен. Екі жағында да ободогы бар екен. Көру ыңғайсыз. Көп па, газбен жүреді екен. Бізде әреке газ бекітіп қойды ма әреке? Әкімшіліктің машиналарына. Газ қондырмады ғой, нөл үш газ. Қанатжан, қызық нәрсе көрсетейін тағы. Бізде полицейлерге газбен жүретін полицейский машиналар бар ма? Болмайды, әкімшілікке де болмайды ғой. Потому что госслужащий ғой. Қазір техпаспортымды анықтаңыздар, иә? Көрдіңіз бе? Техпаспортымды көреміз. Иә. Жоқ болса бұны қайтеді? Переоборудование болады. Переоборудование бұны қашан? Для устранения штрафстоянка ма? Штрафстоянка бар. Не, бір машина айып тұраққа кетті дей беріңдер. Екі дөңгелекте бір гайка жоқ. Анада ма? А, екі правонарушение. Ана дөңгелек көрдіңіз ба? Үш белгілері жоқ. Жандос. Үш белгілері жоқ қой, қарасыз балондар. Бәрін фиксация жасай берсеңізші. Біз сізге үйретіп кетейік кішкене. Мынан кейін дабадық тұрған екен, оны көре алмай жатырмыз. Гражданкілерде ма? Әкімшіліктің машиналары ма? Қандай гражданка? Әкімшілік ақша бөлу керек осыларға. Ақша бөлмей жатыр. Водительдерімізге айлықтарын бермей жатыр. Сондай болып отқан шығар. Мә, анау келе жатыр ана. Ес. Міне мына жерде кең площадка бар ше. Мүмкін біз келмеген кезде бағана күндіз сағат 2-3-4-те бұл толы болған шығар. Бірақ мынау не деген толу мына жер әреке. Толу үшін бүкіл Түркістанның машинасы кіру керек қой. Мынау кәдімгі авторинг болып отыр. Мына жер не деген аула ма? Тегін. Машина қойып, 100 метр жерге жаяу барсаң. Қанат, ескертіңіздер, мына жерге қойсын да 20 метр лишний жүрсін, ештеңе қылмайды. Аяқтары қой. Иә. Қайда? Мынау екен водитель. Водитель. Иә, водитель осысы ма? Жолдан кесіп өту тәртібінде үйретіп қойсаңызшы. Айтсаңызшы, сіздер қазір бит келдіңіз ғой, қиылыстан. Прямой, көлденең кеп келатыр ғой. Сот, иә, көлік құралын тіркелік куәлігін. Бар ма екен ГБО-сы бар ма екен? А? ГБО-сы бар екен, мына өзінің автокөлігінде ГБО бар екен мінекей. Қараңыз. Машалла. ГБО қалай ол әкімшілікке рұқсат берген? Жоқ, болмайтынын біз біліп тұрмыз, сен мен біліп тұрмыз. Билік басшыларындағылар да біледі. Қалай ол қалай қойған ол? Е, машалла. Түркістанның әкімдерінде ГБО орната береді. Әкімшілікте істемей екен машина. Автокөлікке сіз тіркелмегенсіз, дұрыс па? Құрметті азамат. Сол үшін автокөліктің егесін шақырыңыз, водительді. А, бұны сіз басқардыңыз ба бүгін? Басқарған жоқпын. Кілтті сіз қайдан алдыңыз? Іштен қайдан алдыңыз? Тастап кетемін ба? А, осы жерге тастап кетемін ба? Стоянка ма осы? Осы күнімен тұра беремін ба сонда? Автокөлік негесін шақырды. Мына ГБО-ны жақсылап анықтаңыздаршы. Бұл қалай? ГБО болмаған жағдайда иә? Иә, оны түсіндім ғой. Бірақ жоқ, дұрыс, оны түсіндім қанат. Просто мынау қарасаңызшы, бұл жеке меншік тұлғаның машинасы емес қой. Бұл мемлекеттің машинасы. Бізге мемлекетке акиматқа әлі рұқсат жоқ қой официально ГБО орнату. Қай бапқа сен айтып отырсың ГБО бар екен деп? Кім оны басып берді ГБО-ны? Бұл инспектор бұл ше, техпаспортты сыртесті қандай информация тұр? Дұрыс қой енді. Соны енді айтып отырмын. Бұл сұрақты немесе рөуға сіздер запрос жасау керексіз ғой қазір. Официальный запрос беру керексіздер. Мынау не сұмдық деп та?
Akımderimiz özümüzden çıkan benzin yaratmayı mı ya? Benzinge akça verir mi? Gazge verir mi? Gaz, özümüzge gaz jetpey atır bizdin. Sizler benzinmen jürseniz de işte. Orıs kettiniz mi? Bırak bar mı ya Türkistan'da ya? Neke evakuator bekitilgen? Kala boyunca şu bak mı? Kala ülkeyip jatır, kölük köpeyip jatır. Karastırmağan mı? Akımder zan buzbayımız diye oylağan mı ya? Сөйте эвакуаторды аз беріп қойған ғой Түркістанға. Ай, Түркістанның әкімі. Жақсы емес ол. Қандай қылмаңдар. Сіз тоқтаңыз, тоқтаңыз. Атыңыз кім? Абдухасан. Абдухасан, салам алейкум. Асхат болады есім. Мен Аско-Аско деп танимын көпшілікше. Блогер ғой, қанекі жарсың. Әкімшілікте жұмыс жасайсыз ба? Мен водитель. Водитель болып жұмыс жасайсыз, иә? Водитель должен жауапкершілігі бар адам басқару керек көлік құралын. Білесіз, иә? Сіз кімді тасисыз? Кімді тасисыз? Иә, кімді тасисыз арманды? Мен жұмыстағы адамдар тасим ғой. Жұмыстағы адамдар біз үшін қымбат адамдар ғой, қазақ елі үшін. Уезге шығатын адамдар. Қазақ елі үшін қымбат адамдар, бауырым. Негізі де, оны жол жүрісі қағидасын білген адам ғана тасиды. Сізден кім емтихан алды? Мына жұмысқа кіру үшін. Жұмысқа бекітілу үшін, кіру үшін. Дұрыс айтып отырған, қанат, мен сұрақ қойып отырған дұрыс қой, иә? Кім сізден емтихан алды? Жұмысқа кіру үшін кім алды айтсаңызшы? Кім алды? Біреу алады ғой сені, емтихан алады, сен емтихан тапсырып бересің. Айтсаңызшы, не бұл? Мына жерде 30 метр шықпайды, әрбір қиылыстан 30 метрге дейін сен тоқтауға және тоқтап тұруға тыйым салады. 12 жолдың 4-ші тармағы 7-ші тармақшасы. Оқыңыз. Сіз водительсіз ғой, білу керексіз. Повороттан 30 метр шықпайды. Көрдіңіз бе? Біз сол үшін ғана хаттама толтырып жатырмыз. И, әшейін, жай қарапайым халық емес. Егер қандай ақшуан не қылып жатыр да? Шөп келіп түсіндіріп айтып жатырмын да. Кітап бар иә, иншалла, келіп алсаңыз болады. Түркістандан. Машинаның состояниесі қандай технический? Құжаттарыңыз бәрі түгел жоқ. Қалай водитель болып жұмыс істейсіз? Мен соған таң қалып отырмын. Бар ма екен путеводительство? Жоқ. Жоқ па? Жоқ. Просто ремонтта. Жұмыста жатырмын. Сіз бағана водитель. Дұрыс қой. Сен бірінші өзің міндеттеріңді біліп алсаң, сол дұрыс болар еді да өзің. Сен өзің машинаңды айдап жүрген жоқсың. Бұл үкіметтік құқықсың ба? Біздің қаражатқа алынған затта. Прямой эфир өшіп қалды ма, не болды? Сақтала ма екен енді? Сақталмай ма екен? Қалада айдайтын машина ғой бұл. Иә, иә. Енді мына бамперға не? Сақталмайды ау деймін. Инстаграм түсінбейді. Айдауға да осы бірінші осы бүгін ғана ғой. Бірақ құжаттардың бәрі. А, бүгін жұмысқа кірдіңіз ба? Жоқ, бүгін жұмысқа кірдім. Машина ремонт бұзылып тұрған. Мен шығарып, мен өз машинаммен жүрмін да, жеке. Шығарып мына жерге эвакуатормен әкелдіңіз бе сонда? Қалай? Жоқ. Басқарып келдіңіз ба? Инспектор, нарушение бола ма? Өзім мойындап жатыр, иә? Путевой листсіз шықтым гараждан дейді. Айдап келдім, осы жерге қойдым дейді. Жақсы. Нарушение бола ма? Бітек, әкімшілік бұзушылық кодексінде мейірімшілік бар ғой. Рахымшылық бар сіздер тарапынан да. Бұған қазір 30 метріне толтырып беріш, путевкісіне толтырмай ақ қойшы. Бола ма, бауырым? Болды. Иә? Бір хаттамасын толтыршы, өтініш, иә? Мінекей, әкімшілік құқық кодексінің 597-ші бабының бірінші бөлігімен 30 тәртібін дұрыс қолданбадыңыз да? Есіміңіз кім еді? Абдухасан. Абдухасан. Құжаттардың бәрі түгел деп ол, иә? Бұл бірінші болды. Қалай дейсің қазір, қалай басқарасың? Жоқ, онда путевой листтан кейін жоқ, айып тұраққа неге барады? Мүмкін бұл ертеңге дейін тұра берсін, артқа қарай итеріп қояды да, 30 метр арақашықтыққа. Куәлігіңіз бар ма? Служебное удостоверение бар ма? Служебное удостоверение? Жоқ, мен бұларға қызметтік бермейді ғой. Да, бермейді ғой. Водительдерге бермейді. Водительдер де болмайды. Біз қайдан білеміз, сіз акиматта жұмыс істейді екеніңізді? Қайдан білеміз? Қалай сақтаймыз бағана? Біз қазір, жоқ, біз қалай, например, білмеймін, өзіне өзі шығып кетті ғой, лақтырып жіберді. Действительно осы көлікті айдайтын базадан тексересіз ғой. Базада бар ма? Базадан тексересіз. Базадан шығады ма? Жоқ, неғып путевой лист бермейді бұлардың құрама басшылары? Жоқ, береді аға.
Күнделікті ма, разве ма, или неделен, или месяц? Айлық көп. Бір айлық, е? Бұл қанша болды? Жоқ, мен түсіндір айтатын, қазір артқа итеріп қояды, 30 метр шығатында. Ертең азында жаздырасың, заңды түрде, сөйтіп басқарасың. Қазір саған басқарып отырмын, мысалы. Техпаспортын бермей ешкімге. Мынаны алдыртайықшы мына машинен. Мынаны сөйтіп 30 метр артқа қарай итеріп қояды, болды. Азанда келіп путевойсын жаздырады, болды. Не қылады, не проблема? Не қыласың бұны үшті? Штраф сайын кеп басып. Водитель айтып жатыр, мен 60-65 сақын айлық алам дейді да. Қандай жағдайын түсіне деп алам. Бағана путевой лист айтып жатыр да. Бүгін келді деп жатыр ғой, бүгін машина шықты. Мынаны не қылайық та, сөйтіп артқа қарай итеріп қояйық бәріміз біргелікте. Мынаны дырылдатып жіберейік. Жазбады, ескерту берді путевой листіне. Бірақ заңды бұзып тоқтатып қойғанына жазды. Стоянка дұрыс қолданбаған үшін жазды. Айлықтарыңыз өте аз екен ғой, ә? 60 мың теңге ма? Қалай күнге күн көріп отырсыз, үйретіңдерші. Менің бір 70 мың теңге алатын мен де бір үйренейінші күн көріп деп. Жаман аз ғой, 60 мың теңге деген. 60 мың теңге деген $140 ма? $140 ма? Қатты аз ғой. Әкімшілік ұят. Сіздердің қызметкерлеріңізді жауапты түрде үйінен алып шығып, жұмысқа келіп, жұмыстан кері қарай үйіне апарып, жауапты түрде апарғандарына 60 мың теңге бересіздер ма? 60 мың теңге деген сіздердің бір ай жаңа бір тамағыңыз шығар. Бір тамақтарыңыз шығар. Ұят қоямын. Әкім мырзалар. Жандар машин. Көтерсеңіздер шайлықтарын. Кітап бар ма? Қазір алайын дейді. Қазір келсеңіз болады. Кітап бар. Ана жерден кіріп жатыр осы стоянкаға. Қара. Абдухасан. Ана. Кіріп жатыр. Сол жерден кіріп жатыр. Ана жер көрдің бе? Қойып тастаған. Ана жерде қойып тастаған. Келесі сапар нарушать етпейтін боласыз да? Бағана айтып жатырсыз ғой, мен не бұзып тұрмын деп жатырсыз ғой, ә? Мен сізге четко по полочке қойып беріп жатырмын. 12-ші бөлім, 4-ші тармақ, 7-ші тармақшасын қарасаңыз, жазып қойыпты әдемі ғой. Сіңіз, Хасан? Мынау не болды? Қазір звондап жатыр, егесі жоқ сияқты ғой. Біз бір прямой эфирге кіріп шықтық қой уже. Бір сағат болды. Екінші рет тағы кіріп жатырмыз. Маша. Құйрығына қарай, құйрығына қарай. Мысық жақсы кірем ғой мен. Не қорқып отырсың? Мысық жақсы кірем да мысықты. Барыңыздар мысыққа. Маған қарап тұр көзбен. Не, прямой эфирге қара. Не болды, не болды? Қарын ашау деймін. Машинеде дейіштің жағады. А потом қанат адамдар сұрақ қойып жатыр да, сен оны жайлы кішкене талқылап жіберсек бола ма? Мүмкін жүргізушілерге де білім болады. Ваа, ғана звондаған едіңдер ме? Өліп кеттіңіз. Мына, например, ксенон тағып жүреді да машиналар. Оны қалай анықтайсыздар ксенон екен? Бізде анықтайтын құрылғы бар ма? Енді құрылғы жоқ бізде. Автокөліктер болады. Ал өзге автокөліктердің жүруіне қатты көзім алады. Иә, мен білемін, мен қарсымын оған. Ксенон таққанға қарсымын. Ксенон таққан водительдерді құрметтемеймін мен. Себебі мен әлі 40-қа келіп көзім көрмейді түнде ше. Менен үлкен азаматтар не істейді? Сондайда ДТП болады ғой. Иә, ДТП болады. ДТП болады. Ана бір салғаны бар ғой, түйе алдынан шығып қалған ше. Алдында ксенон, дәлінен жағып, альфа жағып қалады ғой, ше. Бұл болмайды. Мына келген автокөлік ма, келген автокөлік қасақана ғой. Иә.
Болмайды екен кісенін салуға. Бұл жігіттер, мынаны қазір эвакуатор күтіп жатырмыз. Қайсысы еді? Но. Эвакуатор күтіп жатырмыз. Ана менкі ғой, менкі сыймайды эвакуаторға. Жақсы, сау болыңыздар.